Жамбыл облысында мектеп әжетханасында болған оқиғадан кейін барлық білім ұяларында қауіпсіздік шаралары күшейтіліп жатыр. Аймақтың атқамінерлері қалың ұйқыдан оянып, жаппай аудан ауылдарды аралауға кірісіп кеткен. Ал жамбылдықтар қорқынышты оқиғадан кейін ұл қыздарын мектепке жетектеп апарып алып келеміз дейді. Дүйім жұртты дүрліктіріп 12 адам жұмысынан кеткен оқиғадан соң облыстағы барлық мектептерде қауіпсіздік шаралары күшейтіліп жатыр. Тіпті келер жылы 260 мектепті ішкі әжетханамен қамтамасыз ету үшін әкімдік 600 миллионға жуық ақша бөлмек. Ал бейнебақылау камераларының жадын ұлғайту үшін 54 миллион қарастырылыпты. Алайда жамбылдықтар аймақ атқамінерлерінің мәселені қыруар қаржы бөліп шешуге тырысып жатқанын түсінбейтінін айтады. Мектептің барлық жерінде камера тұр, бәрі не, оған қарап жатқан адам жоқ қой. Қарап жатқан ешқандай сөйі жоқ. Қазір оқушысы сабақ уақытында қорлық көрген мұғалімдердің үстінен қылмыстық іс қозғалып жатыр. Сондай ақ күні кеше қала әкімі де ел президентінің жарлығымен жыл орнымен қоштасты. Ал облыс әкімінің бірінші орынбасары мамандардың қызметінен қуылуы осымен тоқтайды деп топшылайды. Біз енді ойлаймыз, осының өзі жеткілікті, ол жеке мен өзім пікірім. Бұл 500 миллион теңге бұл жағдайға өзіміздің тек қана әжетханаларға кетеді. Жаңа айтып отырған 260 әжетхана бүгін мектептен тыс аумағында орналасқан әжетханалар болып табылып отыр. Ел ішінде үлкен резонанс тудырған оқиға облыс орталығындағы мектептердің бірінде болған еді. Әжетханаға тысқа шыққан 7-ші сынып оқушысына бейтаныс еркек тап берген. Күдікті бұрында адам зорлаған үшін сотты болған екен. Ал жеткіншек ауруханада ем алып жатыр. Нұрболат Жаңабекұлы, Дәулетбай Нұрмахан, Информбюро, Жамбыл облысы.